Қайырлы күн, эфирде Есіл ақпарат жаңалықтар қызметі, студияда Аяулым Жолмұханова. Облыс әкімі өңірдегі ахуалға қатысты ұйымдастырылған баспасөз мәслихатында қайтыс болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтып, облыстағы жағдайға тоқталды. Бүгін елімізде жалпыұлттық аза тұту күні. Қайтыс болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтамын. Енді облыстың ахуалы туралы. Облысымызда ахуал тұрақты. Осы күндерде облыс тұрғындарынан ешкім зардап шеккен жоқ. Мүлікке зиян келген жоқ. Бұның барлығы да облыс тұрғындарынан өтіп жатқан жағдайға түсіністікпен қарағаны деп нәтижесі деп айтамын. Сондықтан осы мүмкіндікті тағы да пайдаланып, облыс тұрғындарына мен алғысымды айтқым келеді. Өңір жетекшісі сонымен қатар облыс аумағында бекеттер қойылған мемлекеттік органдар мен маңызды нысандар штаттық режимде жұмыс істеп жатқанын айтты. Құмар Үргебайұлы сондай-ақ облыста газ бағасының елде ең қымбат деген ақпараттың жалған екенін де тілге тиек етті. Біздің облысымызда газ бағасы елде ең қымбат деген қате ақпарат тарауда. Өздеріңіз білесіңдер, бұның барлығы да монополияға қарсы агенттігі тексерілді. Солтүстік өңірлерде газының бағасы бірдей. Нұр-Сұлтан қаласында, Қарағанды облысында, Ақмола облысында, Қостанай, Павлодар, Ақмола облысы ол бірдей бағасы. Сондықтан дұрыс ақпаратты беруді сұраймын. Осы күндері еліміз бойынша интернет белгілі бір уақытқа ғана беріліп тұрды. Енді күн сайын интернеттің қосылатыны кезек-кезегімен көбірек болатын шығар деп есептеймін. Облыста банкоматтарға ақша салынып, халық банктің бөлімшелері өз жұмысын бастап кетті. Банктерге күзет күшейтілген. Жалпы облысымызда маңызды стратегиялық нысандар мен тіршілікті қамтамасыз ету объектілері күшейтілген қорғауға алынған. Комендант полиция департаментінің бастығы Марат Төлебаевтың айтуынша, қазіргі уақытта облыста жағдай тұрақты, бақылауға алынған. Вокруг города Петропавловска установлен 5 блокпостов, в районах области 20 блокпостов. Петропавл қаласы маңына 5, ал облыс аудандарына 20 блок бекет қойылды. Барлық көліктер тексеруден өткізіліп, кіргізіліп жатыр. Блок бекеттер қойғалы бері 17 мыңға жуық автокөлік тексерістен өтті. 450-ден астам көлік кері қайтарылды. Теміржол байланыстары да полицияның желілік бөлімімен бақылауға алынған. Жалға берілген пәтерлер де тексеріліп жатыр. Марат Төлебаевтың айтуынша, төтенше жағдай кезеңінде полиция органдарына 255 азамат жеткізілген. Оның ішінде төтенше жағдайды бұзғандар саны 72 адам. Төтенше жағдай режимі мен коменданттық сағат тәртібін бұзған 34 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Заңсыз митингке қатысқан 16 адам жазаланды. Төтенше жағдайлар кезінде алкогольдік сусындар сатуға тыйым салынғанмен талапты бұзудың 4 факт анықталды. Первый день 5 января доставлено было 121 человек. 5-ші қаңтар күні 121 адам ұсталып жеткізілді. Олардың барлығы облысымыздың тұрғындары. 20-30 жас аралығындағы ер азаматтар, Шалақын, Есіл және Қызылжар ауданының тұрғындары. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз үндеуінде жағдай тұрақты өңірлерде төтенше жағдай кезең-кезеңімен алынады деп айтты. Біздің облыс бірінші кезекте қалыпты жағдайға көшуі мүмкін. Аяулым Жолмұқанова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Елімізде енгізілген төтенше жағдай режиміне байланысты кей бизнес субъектілерінің жұмысына бір қатар шектеу енгізілді. Бір айта кететіні, кәсіпкерлер бұл талаптарға түсіністікпен қарап, тәртіпті толықтай орындап келеді. Айталық, ойын-сауық орындары, дәмхана мен мейрамханаларға алкогольді ішімдіктерді сатуға тыйым салынып, жұмысы кешкі 6-ға дейін шектелді. Супермаркеттердің жұмысы уақыты да қысқарды. Мұнда спиртті өнімдер саудаланбайды. Республикалық, облыстық және аудандық маңызы бар жол дардың бойындағы дәмханалар уақытша жабылды. Қару-жарақ дүкендеріне сауда жасауға тыйым салынған. Төтенше жағдай режимі енгізілгеннен кейін облыс кәсіпкерлері үшін арнайы кол орталық құрылып, телефондары жарияланды. Бүгінге дейін мұнда 2000-ға жуық адам телефон шалды. Те звонки, которые поступали, касались. Кол орталыққа келген сұрақтардың басым бөлігі сауда нысандарының қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс тәртібіне қатысты болды. Алкогольді ішімдіктерді сату жөнінде де сұрақтар көп түсті. Оған қоса шекаралас аймақ болғандықтан жүк көліктерінің кіріп шығуы да қиындады. Мамандар барлығына жауап беріп, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Бір қуантарлығы, бизнесмендер бәріне түсіністік танытып жатыр. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар реті осындай. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болайық.